Құрметті достар, құрметті отандастар, өздеріңізге мәлім, 5 қаңтар күні біз Әділет министрлігіне барып, 24-ші рет өзіміздің ел тірегі партиясының құжаттарын тапсырған болатынбыз. Бұның алдында 2 жылдың ішінде 23 рет құжаттарды тапсырдық. Барлық құжаттар заңға сәйкес. Мен өзім де заңгермін. Біздің заңгерлерді қанша рет ол құжаттардың бәрін көріп, заңға сәйкестігін бәрін тексеріп, толық мынау заңға сай құжаттарды тапсырсақ та, бұның алдында 23 рет бізге тіркемей құжаттарды қайтарып берген болатын. Қазір енді қаңтар оқиғасынан кейін осы жаңа 23-ші жылы осы президент Тоқаев енді саяси реформаларды бастаймыз. Жаңа партиялар тіркеледі. Қазір осы бірінші жартыжылдықта парламент сайлауы болады. Соған халықтан шыққан партияларды тіркеп, осы сайлауға халықты қатыстырамыз деген сондай сөздерден кейін біз 24-ші рет барып осы құжаттарды қайтадан тапсырдық. Оның алдында мен өзім жеке әрбір біздің инициативтік топқа кірген азаматтардың барлығын телефондармен өзім звондап шықтым. Барлығымен сөйлестім. Олардың пікірлерін тыңдадым. Олардың бізге айтқан тілектерін тыңдадым. Барлығы осы біздің партия енді тіркеліп кетеді деген үлкен үмітпен қарап отыр. Егер заң бойынша 700 адам инициативтік топқа 700 адам керек болса, біз 801 адам, 100-ден астам артық адамдарды беріп, олардың барлығымен сөйлесіп, олар ешқайсысы өлген емес, барлығы тірі, барлығы заңға сәйкес, бірақ қайтадан Әділет министрлігі біздің құжаттарды тіркемей қайтарып жіберді. Бұл ең бірінші мына билікте отырған адамдардың демократияға әлі дайын еместігі, бұлар ешқандай елімізде өзгеріс жасамайтынының белгісі. Мынау әділетсіз министрлігі қайтадан әділетсіздігін танытып, мен түсінемін, бірақ олар өздерінің бір жаңағы несі ой емес, олар тек қана президент әкімшілігінің айтқанын жасап отыр, ал президент әкімшілігі қазірде осы саяси партияларды тіркеуге мұршасы жоқ, олардың ешқандай саяси партиялы халықтан шыққан нағыз шынайы осы биліктен тәуелсіз партияларды олар тіркеуге дайын емес. Менің айтарым, бұнымен ел тірегі партиясының жұмысы тоқтамайды. Біз ары қарай жалғастырамыз өзіміздің жұмысымызды. Біз керек болса тағы да 25 рет құжаттарды тапсырамыз. Біз қазір халық бізді жақсы қолдап жатыр әр өңірлерде. Көптеген азаматтар ел тірегі партиясына кіріп жатыр. Көптеген азаматтар ел тірегі партиясын жан жақты қолдап жатыр. Оның ішінде кәсіпкерлер де бар, оның ішінде фермерлер де бар, оның ішінде қарапайым осы ауылда тұрып жатқан азаматтар бар, қалада тұрып жатқан жастар, студенттер, көптеген азаматтар қазір біздің партияға кіріп тіркеліп жатыр. Ел тірегі партиясы бұл бір күндік партия емес, бұл бір жылдық партия емес. Біз ұзақ уақытқа келдік. Ел тірегі партиясы ертең тоқтап қалады деп жаңа үміттеніп жүрген билік, ол үмітін үссін. Өйткені ел тірегі партиясы нық аяғына тұрды. Ел тірегі партиясы ары қарай өзінің жұмысын жалғастырып, осы елімізде жақсылыққа, шындыққа, мына елімізде жақсы өмір сүруге барлық ықпал жасап, өзінің жұмысын тоқтатпайтын болады. Қазір келе жатқан сайлауға да қатысатын болады. Егер партияны тіркемейтін болса да, қазір мынау бір мандаттық округтар бойынша біз өзіміздің адамдарымызды осы сайлауға, мына мәслихаттарға, мәжіліске 24-ші жылдан бастап мынау аудан әкімдері сайланатын болады. Соған да біз өз адамдарымызды шығарып сайлауға қатысатын боламыз. Біз бәрібір билікке барамыз, билікке өзіміздің адамдарымызды кіргіземіз, жеткіземіз, сөйтіп мына билікті бәрібір іштен өзгертеміз, өзгерістерді жасаймыз заңды түрде. Егер қазір билік қайтадан осы біздің саяси партияны тіркемей құжаттарын қайтарып жіберетін болса, біз
Жақын арада біздің мыңдаған саяси партияға кірген адамдарды Әділет министрлігінің жанында, Ақорданың жанында жинайтын боламыз. Заңды түрде жинап, сол жерде халықтың атынан біздің ел тірегі партиясының тіркеуін талап ететін боламыз. Көптеген бізге азаматтар жан-жақты Қазақстанның өңірлерінен бізге жазып телефон соғып жатыр. Біз ел тірегі партиясына кіргіміз келеді. Біз осы партиямен бірге болғымыз келеді деп. Ол азаматтарға да мен үлкен рахметімді айтқым келеді. Мына кеше ғана Жаңаөзеннен бір қатар азаматтар хабарласты. Олармен де сөйлестік. Олар да айтты, біз ел тірегі партиясына кіргіміз келеді. Ол Жаңаөзен біз білеміз, өте сондай бір киелі жер, өте сондай бір нағыз өздерінің бір ұстанымы бар азаматтар. Олардың да біздің партияға келіп жатқаны, мен ойлайым, ол бір үлкен көрініс. Оларға да мен рахметімді айтқым келеді. Ешқашан да мұқалмай, тек қана алға жүріп жатқан азаматтар. Сондықтан бізге олардың қосылғаны біз үшін үлкен мәртебе, біз үшін үлкен жауапкершілік. Сондықтан біз жұмысымызды әлі де тоқтатпаймыз, алға жүретін боламыз. Құрметті ағайындар, сіздерге бізбен бірге болып жүргендеріңізге, бізді қолдағандарыңызға үлкен рахмет. Бірге болайық, бірге шынайы жаңа Қазақстанға жете берейік.